Анализ жасайтын лабораториялар істеп жатыр ғой. Ол күнде, мысалы, судың сынамаларын алады, анализдерін. Нақты су басқан өңірлерде істеп жатыр. Сол жерден. Кешірім сұрайды. Ресейдің су басқан аймақтарында гепатит А дертіне қарсы жаппай вакцинация жасалып жатыр. Ал бізде бар ма сондай мәселе? Не себептен олар вакцинация жасалып жатыр? Қандай себептер болу керек? Орск болсын, Орынбор болсын, басқаларында оны өзіңіз естіп біліп жатырсыз. Бізде бар ма осы? Бізде гепатит А календар бойынша салынып жатыр. Балаларға мысалы. Сондықтан бізде қазір гепатит А өсіп жатқан жоқ, ешқандай ондай қазір жағдай туып жатқан жоқ. Вакцина салатындай. Бәленің бәрі жұмыстарымызды алдын ала жасамағанның кесірінен біз салдарымен күресіп келеміз тек қана. Сондықтан вакцина салуға жағдай туып жатса, әрине вакцина жеткілікті. Мысалы, вакцина бар. Бірақ енді вакцина алған адамдарға қайтан вакцина салуға қажеті жоқ.